Қайрекешті келе эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Бақытгүл Қазез. Бүгін көретіндеріңіз. Мемлекеттік марапатқа ие болғандар ұлықталды. Олардың қатарында кәсіпкерлер, ақын, жазушылар мен спортшы бар. Қаланың коммуналдық жағдайын жақсартуға қомақты қаржы керек. Бұл туралы бүгін қалалық мәслихаттың кезекті сессиясында айтылды. Болашақта қаламызда Ертіс өзені арқылы өтетін тағы үш көпір салынбақ. Қаланың бас жоспары таныстырылды. Хабарымызды республика жаңалықтарынан бастаймыз. Елімізде 6 жыл бұрын жергілікті өзін-өзі басқару тұжырымдамасы бекітілген. Оны іске асыру үшін парламент жергілікті өзін-өзі басқаруды дамытуға, оның ішінде жергілікті өзін-өзі басқару органдарының өкілеттіктерін айқындауға бірқатар заң қабылдады. Сондай-ақ олардың қаржылай дербестігін кеңейтуге арналған жұмыстар да істелді. Өзін-өзі басқару реформаларын жүзеге асыру бойынша жұмыстарды жетілдіру жайы бүгін сенатта талқыланды. Сенат төрағасының орынбасары Сергей Громов жергілікті өзін-өзі басқару қазіргі замандағы демократияның басты діңгегі екенін атап өтті. Президенттің ұлт жоспары аясында мемлекет алдында мемлекеттік органдар мен әкімдер жанында қоғамдық кеңестердің рөлін нығайту туралы міндет алға қойылды. Сондықтан бүгінгі кездесуде қоғамдық кеңестердің қызметін талқылаудың маңызы зор. Олар мемлекеттің және қоғамның негізгі талап тілектері мен мүдделерін көрсетеді. Қаламызда мемлекеттік марапатқа ие болғандар ұлықталды. Шара қалалық әкімшілікте өтті. Оған қала әкімі Ермак Сәлімов, мәслихат хатшысы Бейсенбек Ақжалов және зиялы қауым өкілдері қатысты. Биылғы жыл дүбірлі додалар мен мерейлі мерекелерге толы жыл болды. Қаламыздың бірқатар азаматтары мемлекеттік деңгейдегі марапаттарды иеленді. Қалалық әкімшілікте қазақи дәстүрмен оларға құрмет көрсетілді. Марапат алғандардың қатарында парасат орденіне ие болған танымал жазушы Медеу Сәрсеке, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының егері ақын Тыныштықбек Әбдікәкімұлы, екі дүркін әлем барысы Айбек Нұғымаров, Алтын Сапа сыйлығының егері кәсіпкер Әсемхан Досқожанов, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының егері Мерей Қарт пен Іскер сыйлығының егері Альбина Ахметова бар. Халыққа адал қызмет жасаған жерлестеріміз мемлекет тарапынан үлкен құрметке ие болды. Біз сіздерді мақтамаймыз, сіздермен мақтанамыз. Қаланың коммуналдық жағдайын жақсартуға қомақты қаржы керек. Бұл туралы бүгін өткен қалалық мәслихаттың кезекті 32-ші сессиясында айтылды. Биылғы жылғы соңғы сессияда бас қосқан депутаттар 2019-2021 жылдарға арналған бюджетті бекітті. Ауқымды жиынға Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов, аппарат жетекшісі мен жауапты мекеме басшылары, қоғамдық ұйым өкілдері қатысты. 20 депутаттың қатысуымен өткен сессияда 2019 жылға арналған қалалық мәслихаттың жұмыс жоспары, 2019-2021 жылдарға арналған қаланың бюджеті, Қазақстан Республикасының білім және ғылымды дамытуда 2016-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру бойынша білім бөлімінің жұмыс барысы мен қалалық әкімшілік жанындағы діни бірлестіктермен байланыс жөніндегі кеңес құрамының мәселелері қаралды. Сессия алдында мәслихат хатшысы Бейсенбек Ақжалов тәуелсіздік мерекесіне орай құрмет орденіне ие болған депутат Бауыржан Қайрамбаевты құттықтады. Жиында қалалық бюджет мәселесіне баса назар аударылды. 2019 жылға бюджет көлемі 24 миллиард 511 миллион 572 теңгені құрайды. Оның ішінде бюджетке жәрдемақының көлемі 4 миллиард 673 миллион 551 мың теңге. 2020 жылға 21 миллиард 430 миллион 729 мың теңге жоспарланған. 2019 жылға меншік кіріс көлемі 19 миллиард 830 миллион 857 мың теңгені құрайды деп болжаған. Соның ішінде азаматтарға пәтер сатудан түскен қаржы көлемі 1 миллиард 150 миллион теңге бар. Бұл тұрғыда депутаттар тарапынан сауалдар қойылды. 2017 жылы дренаждық кәрі жүйесін күтіп ұстау мен жөндеу жұмыстарына 107 миллион 258 мың теңге, 2018 жылы 96 миллион 181 мың теңге бөлінген болатын. Биыл бұл сома екі есеге ұлғайтылып, бұл жұмыстарға 211 миллион 504 мың теңге бөлінбек. Несие өпті қаржы көлемі екі есеге артты.
Здесь включено, значит, текущий ремонт ДЛК на 13 улицах. Бұл сомаға 13 көшенің дренаждық кәрі жүйесі ағымдағы жөндеуден өткізу жұмыстары қосылып отыр. Ол 180 миллион 563 мың теңгені құрайды. Жауын суына арналған құдықтарды тазалауға 28 миллион 784 мың теңге қарастырылған. Интернациональна көшесіндегі дренаждық кәрі жүйесін тазалау мен жуға 2 миллион 156 мың теңге жұмсалмақ. Яғни мұнда ағымдағы жөндеу жұмыстарының қаржы көлемі ұлғайтылып отыр. Қаланың коммуналдық жағдайын жақсартуға қомақты қаржы керек деген шахар басшысы Ермак Сәлімов кәрі суынан зардап шеккен Сәтпаев көшесіндегі тұрғын үйлерді мысалға келтірді. Бұл кентте орын алған мәселелерді түбегейлі шешу керек. Кәрі суы жиналатын шұңқырлар ескірген. Оларды жаңарту қажет. Сондықтан сіз көп деген қаржы көлемі керісінше аздық етеді. Қыс маусымы аяқталып бюджетті қарастырғанда оның көлемінің ұлғаюын тағы бір мәрте қарайтын боламыз. Жиында халық қалаулылары коммуналдық шығындар тарифінің төмендеуіне байланысты оның Семейде жүзеге асырылу барысын сұрады. Елена Кузнецованың айтуынша коммуналдық тариф көлемі әзірге 3-5% ғана төмендеген. Бұл бағытта тиісті шаралар жүргізілуде. Ал қатты тұрмыстық қалдықтарды шығару тарифін реттеу қалалық мәслихаттың құзырында екен. Мәселе бұған дейін сессияда көтерілмегендіктен бағасы сол күйінде қалмақ. Бұл мәселе сессияда қаралған жоқ, сондықты мен мұна пункты ақпарат парағынан алып тастауыңызды сұраймын. Себебі қатты тұрмыстық қалдықтарды шығаратын қызмет көрсетушілер үшін мәселелер туындайды. Сессияда білім бөлімінің жетекшісі Наталья Фисенко саладағы бірқатар мәселелерге тоқталды. Соның бірі орыс тілінде оқытылатын топтарда тәрбиешілер жетіспейді. Бұл ретте білім бөлімінің тарапынан педагогикалық колледжге орыс тілді және үш тілді меңгерген мамандарды даярлау бойынша өтініш жіберілген. Күн тәртібіндегі қаланы көркейту жөніндегі таза қала жоспарын әзірлеу мен жүзеге асыру мәселесі жоспар дайын болмағандықтан талқыланбады. Гүлназ Қаукен, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Болашақта қаламызда Ертіс өзені арқылы өтетін тағы 3 көпір пайда болмақ. Бұл туралы қоғамдық тыңдау кезінде айтылды. Жиын қаланың бас жоспарының өзектілігі бойынша егжей-тегжейлі кешенді жобаны таныстыруға арналған. Түбегейлі жоспарда әр шағын аудан бойынша бекітілген және әзірленген жобалар ескерілді. Семей қаласының бас жоспары 2008 жылы әзірленген. 10 жыл ішінде қала айтарлықтай өзгерді. Жаңа карта барлық өзгерістерді, яғни жаңа топографиялық мәліметтермен инженерлік коммуникацияны және құрылыстарды ескере отырып жасалды. Қаланың ескі бас жоспарының құрылымы мүлде басқа болатын. Әртүрлі үш фирма дайындағандықтан жинақылық болмады. Сондықтан жаңа жобаны әзірлеудегі мақсат егжей-тегжейлі жоспардағы барлық жобаларды жинап, бір негізге топтастыру. Мұнда біз жаңа аумақтарды ғана қарап қойған жоқпыз. Қаланың тұтас болу үшін бұған дейін әзірленген егжей-тегжейлі жоспар жобаларының барлығын, яғни оған салынған көшелер, жолдардың қиысуын ескеруге тырыстық. Инженерлік көлік тарапынан туындаған мәселелерді шешуге атсалыстық. Тұрғын үй құрылысын түрлендіреміз деп жоспарлаған жерлерде көше желілерін жақсарту керек деген ойдамыз. Көлік кептелінсіз мәселені шешетінде мүмкін бір бағытты қозғалыс жасаймыз. Жалпы жобада қаланың барлық орталық бөлігінің біртіндеп қайта құрылатындығы көрсетілген. Бұл ретте архитектуралық ескерткіштер сақталады. Жоба қандай көшелердің қай бағытта кеңейетіндігін анықтайды. Негізгі магистральдар бойынша біраз кеңейту жоспарланған. Біз көп бұзбаймыз дегенмен көшені кеңейту үшін ескі тұрғын үйлері бар аудандарды, әсіресе көп қабатты үйлердің жанындағыларды құлатуға дейін барамыз. Барлық жоспарларды әзірлеу барысында ескеретін басты мәселенің бірі – тұрғындардың жиі пайдалану үшін қоғамдық көлікке қолдау көрсету. Сондықтан Астана мен Алматы қалаларындағыдай қоғамдық көліктер үшін жолақ белгілер жасалады. Жоба қала салуда аймақтарға бөлу мен уақыт тәртібі жүйесін енгізеді. Бұл өз кезегінде қандай нысанды бұзу керектігі мен қай жерден қандай құрылыс салу керектігін нақты анықтауға мүмкіндік береді. Тұрғындардың Қарағайлыдан коттедж үй салу туралы өтінімдер бар. Біз оларға егжей-тегжейлі жоспарда жеке үйлерді салу қарастырылмағандығын айтамыз. Ол жерге тек көп қабатты тұрғын үйлер салу жоспарланған. Яғни бұл бізге бас жоспарда бекітілген шағын аудандарда жоспарлы түрде құрылыс жүргізуге мүмкіндік береді.
Сондай-ақ жоба резерв ретінде бос аумақтарды да қарастырған. Мысалы, болашақта Ертіс өзен арқылы өтетін үш көпірдің ұзақ мерзімді құрылысына арналған орындар белгіленіп қойған. Екі өткелді бейбітшілік аралы арқылы салу жоспарланған. Үшіншісі айналмалы автомагистраль өтетін қаланың оңтүстік батыс бөлігінен салынбақ. Қазірде аталмыш айналма жолдың құрылысы бойынша техникалық-экономикалық негіздеменің әзірлемесі жасалуда. Эльмира Жүсінбекқызы, Мерей Жақманов, Семей, телеарнасы. Хабарым жалғастырамыз. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының үшінші бағыты аясында бұл оңтүстік Қазақстан облысынан Аягөз ауданына 10 отбасы шақырылған. Олардың жартысы қоныс аударып, тұрақты жұмыспен қамтылған. Мемлекеттік бағдарламаның отандастарымыздың тағдырына қалай ықпал еткендігі жайлы келесі бейне материалымызда. Асқар Әмірханов 2012 жылы медициналық университетті бітіріп, 6 жыл Үштөбе қаласындағы ауруханада хирург болып еңбек етеді. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы туралы естіген жас дәрігер отбасымен Аягөз ауданына қоныс аударуды ұйғарады. Осындай переселение программа бар екенін естіп, неге райса бізге барып, сол жерден документтерін айтып, қаржылай ақша беріп, сол ақшамен үй алдық. Көмек көп көрім бізге жас мамандарға. Хамракул Халметовта осы бағдарлама бойынша Аягөзге Түркістан облысынан көшіп келген. Екі жыл бұрын колледж бітірген жас маман көрінген кәсіптің басын бір шалған. Оған мұнда мамандығы бойынша жұмыс қана емес, жайлы баспана мен көтерме ақы ұсынады. Сондықтан Хамракул еш ойланбастан жылы өңірден аязды өлкеге көшуге бел буады. Құжаттарымды барлығын рәсімдеді. Бүгінгі таңда пропискіге және де жатақханаға орналастым. Жәрдемақы ақша бөлінеді, бүгін таңда аламын. 2017-2021 жылдарға арналған нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының үшінші бағыты аясында биыл оңтүстік Қазақстан облысынан Аягөз ауданына 10 отбасы шақырылған. Олардың жартысы қоныс аударып, орналасып, түрлі салада еңбек етіп жүр. Қалғандары жаңа жыл қарсаңында көшіп келмек. Бұл мақсатқа бюджеттен 3 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Қызметке орналасу жөнінде олардан жаңағыдай ешқандай да проблема жоқ. Сондықтан да барлығы жаңағыдай қамтылып отыр. Аягөз ауданының әкімі өзі бастап осы оңтүстіктен көшіп келген адамдарға жаңа қамқорлық жасау, оларға қарау тапсырмаларын берген. Биыл Аягөз ауданы мемлекеттік бағдарламалар бойынша межеленген жоспарды толығымен орындады. Алдағы жылы қоныс аударушылардың санын арттыру көзделген. 2019 жылы ауданға 14 отбасы көшіп келуді жоспарлап отыр. Арыскүл Мадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Жарма ауданында жастар форумы өтті. Шара барысында өңірдің белсенді деген жастарына құрмет көрсетілді. Жиын жастарды қолдау қажеттігі туралы айтылған ел президентінің жолдауын жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылған. Жарма ауданында жаңашыл жастар атты дәстүрлі жастар форумы өтті. Жиын барысында түрлі саладағы бастамашыл, әрі белсенді жастарға құрмет көрсетілді. Салтанатты шара аудан мектептері оқушыларының Вена балымен басталды. Жармалық жастар қашанда көш басында бүгін тағы да дәлелдеп отыр. Бірінші рет аудандық деңгейде осындай бал форматындағы жастар форумына куә болып отырмыз. Бұның бәрі жастарға деген ауданда жасалып жатқан қолдау екенін не куә болып тұрмыз. Бүгінде аудан тұрғындарының 20%-ын жастары құрайды. Мұғалім, медицина саласының қызметкері, кәсіпкер, әртіс пен әлеуметтік қызметкер сынды түрлі салада еңбек етіп жүрген олар облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына айтарлықтай үлес қосуда. Биылғы жыл енді біз форматын өзгертіп өткізіп отырмыз вендық түрде. Былтырғы бұрынғы жылларға қарағанда биылғы жылы көңіл күйлері көтеріңкі сияқты. Бұрын 7-8 номинация болатын, қазір жұмысшы деген номинация кірді. 3 жыл болды, жастар ел бағдарламасы 3 жыл осы біздің ауданымызда жүзеге асып келеді. Соның 2 жылында міне үздік сарбаз номинациясын кіргізіп отырмыз. Форумда жастар 13 аталым бойынша марапатталды. Олардың арасында үздік жас отбасы, үздік педагог, спортшы, әскери қызметкер, студенттік көшбасшы бар. Номинацияның бірінде өзімнің бағымды сынап көруді жөн көрдім. Сол кезде
кезде жаңағы жас ұстаз номинациясына өзімнің портфолиомды мінездемемді мектеп әкімшілігі жазып берген соң ұсынған болатынмын, бірақ мен ойлаған жоқпын бұндай номинацияға ие болатынымды. Өте қуаныштымын. Шара кезінде жыл бойы ауданның мәдени әлеуметтік өміріне белсене араласқан жастар алғыс хаттармен марапатталды. Форум жергілікті шығармашылық ұжымдардың концертімен жалғасты. Арсқымадвасова Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Бүгінгі айтарыңыз осы, жағымды жаңалықтар легімен келесі кездескенше аман сау болыңыздар.